Сәлем достар, бүгін біз хычины дайындаймыз. Негізінде бұл ірімшік қосылған шелпектерді дайындау өте оңай және өте тез, бірақ кей кезде үйде дұрыс ингредиенттері табылмайды, сондықтан да мен өте көп қылдырып дайындап, тоңазытқыштың ішіне салып қоямын. Видеоны көре тұрып, арнама тіркеліп қойыңыздар, рахмет. Ең алдымен ыдыста біз суды қайнатып, картопты пісіріп аламыз. Содан кейін 900 мл кефирдің үстінен 1 қасық сода және 1 қасық тұз қосып, араластырамыз. Барлығын шайқаумен дұрыс араластырып, біртіндеп ұн қосамыз. Қамырды оттегімен қанықтандыру үшін ұнды біртіндеп салып, қамырды илейміз. Қамырымыз өте көп болып шығады, сондықтан да ыдыстың ішінде илеу ыңғайсыз болады. Силикон төсеніштің үстінен ұн сеуіп, сол жерде илеген дұрыс. Осымен біздің қамырымыз дайын болады. Шамамен 15-20 минутқа бетінен майлы жауып, қалдырып қоямыз да хычиныйдың толтырмасына көшеміз. Піскен картоптың үстіне тез суысын деп суық су қойып қоямыз да сулугуни ірімшігін үкіштен өткізіп қоямыз. Бұл жерде сулугуни ірімшігін қосқан шарт емес, бірақ та мен сіздерге кеңес беремін. Сулугуни ірімшігін алуға, ол өте дәмді және өте созылыңқы болып шығады. Осы сырдың үстінен картопты үкіштен өткізіп қоямыз. Болсаңыз, сабақтарын алып тастаңыз, өйткені ол қазір қамырды жайған кезде тесіп тастайды да, біз хычиныды пісіргенде ол үрленбей қалады. Негізі хычиныды сіз картопсыз да, аскөксіз да, тек ірімшікпен ғана істей аласыз. Оның ішіне сіз ет салуыңыз мүмкін, өз қалауыңыз бойынша толтырмасын жасай бересіз. Біздің толтырмамыз дайын, үстінен тұз және бұрыш қосып, ертілген сары майды қосып араластырамыз. Қамырымыз өте көп болғандықтан, мен оны 2 бөлікке бөліп қойдым да, жарты бөлігінен кішігірім 6-7 шелпек шығатындай бөліктерге бөліп қойдым. Осы бөліктерден біз кішігірім қолымызбен шелпектер жасып қоямыз. Олардың әдемі болуы шарт емес, өйткені олардың ішіне қазір біз толтырма саламыз да хычины жасаймыз. Қамырымыздың екінші бөлігінен тура солай бөлшектерге бөліп, кішігірім шелпектер жасап қоямыз. Ал енді біздің дайын болып тұрған ірімшік толтырмасын алып, домалатып, әрбір шелпектің ішінен салып қоямыз. Бұл жерде айтып кететін мәселе, егер де сіз толтырманың ішіне картоп салмасаңыз, ол бұлай доп-домалақ болып істелінбейді. Егер де тек қана ірімшіктен жасасаңыз, ірімшігіңіз кішкене шашырап, хычиныды істеу қиындау болуы мүмкін. Мен тоңазытқышқа арналған осындай ыдыстарды алып қойдым да, үстінен целлофанды 2-ге бөліп, жайып қойдым. Ал енді біз әрбір қамырды алып, желімдейміз де, оны доп-домалақ қылдырып, илегішпен жайып қоямыз. Мен қамырды қатты үлкен қылдырып жаймаймын, қалыңырақ қылдырып қоямын. Егер де сіз өте жұқа қылдырып жайғыңыз келсе, олай да істеуге болады. 1 минутта дайын болатын хычин осылай істелінеді. Сіз оны істеп қоясыз да, тоңазытқышта сақтап қоясыз. Және керек кезде алып, лезде табаға салып, 1 минуттың ішінде пісіріп аласыз. Менде 15 хычин шықты, ол өте көп, үлкен отбасыға 2 аптаға жетуі мүмкін. Енді дайын хычинді біз майсыз, орташа отта қызып тұрған табан ішіне салып, қыздырып аламыз 2 жағынан. Сонда ол осылай үрленеді де дайын болады. Дайын болған хычинді 2 жағынан маймен майлап қоямыз да 4 бөлікке бөліп қоямыз. Достар, бұл өте дәмді, сіздерге міндетті түрде дайындауға кеңес беремін.